Дәл қазір біз Тарының өлкесі Ойыл ауданындамыз. Мұнда Тарфес атты республикалық этнофестиваль өтіп жатыр. Қалай, қандай қызықтар болады, бірге көрейік. Дәстүрлі көкжар жәрменкесі аясында өткен Тарфес республикалық этнофестиваліне аймақтың барлық ауданымен Атырау облысының Қызылқоға, Батыс Қазақстанның Қаратөбе аудандары қатысты. Шығанақ Берсеевтің ұрпағымен ғалымдар қатысқан шарада әлемдік рекорд орнатқан тұлғаның диқаншылық өмірі, тары өсірудің ерекшеліктері жайлы деректер айтылды. Бұл өнімді таған болғандықтан Шығанақ Берсеев осы тары еңбегін таңдап алды. Ал негізінен оның еңбек қорлығымен қатар ауыл адамдарын ұйымдастырып, сол еңбекке араластыра білуінде. Өздеріңіз білесіздер, қиын ашаршылық кезеңде халықты жұмысқа ұмтылдыру, оны жігерлендіру үлкен шаруа. Міне сол үлкен шаруаны ол кісі ұйымдастыра білді. Шығанақтың ақ тарысы біздің үйде болды, бірақ біздер жаңағы ауыл шаруашылық станциясына тапсырғанымызда ол тарының сұрауы өтіп кеткен, одан тұқым шықпайды деді. Қазір сондықтан ол ақтары жоқ деп айтуға болады. Берсеевтің ақтарысы сақталмағанмен 2006 жылы ақтөбелік селекционер ғалымдар шығанақ сұрпын шығарады. Фестиваль аясында тарыны қуыру, келіге салып түйу жолдары көрсетілді. Сондай ақ дақылдан жасалған өнімдер көпшілік назарына ұсынылып, диірменшілер байқауы өтті. Қазір фестиваль басталып жатыр, тары қуыру технологиясы басталды. Бірінші жаңа өздеріңіз көргендей қазанға салып, суға қайнатып, соның бәрін ұшырып, нетіп, ары қарай енді келі, оны диірменге дейін, аппаратына дейін осы арада бәрі дайындалады. Байқауға түсіп жатыр. Енді байқауға бүгінгі келіп отырған үміткерлердің бәріне сәттілік тілейміз. Әр ауданнан келген байқау қатысушыларының дайындығы ерекше. Ойылдық Ақзия Қайыржанова 42 жылдан бері тары қуырады. Дастарханын тарысы жаймайтын зейнеткер осы дақылды сатып отбасына асырап отыр. Келдікке барып, келдік теріп келеміз жылда. Келдіктің тарысы ақсуат, сол суын қайнатып, келдіктің алып. Қазір қайнатып жатырсыз, тарыны салып қайнатып жатырмын. Тарыны қайнатып жатырмын. Сосын қайнағаннан кейін оны сүземіз. Қайнатып алғаннан кейін сүзіп қорамыз. Қорғаннан кейін оны түйеміз келісаппен. Келіге саппен түйіп, бірінші қаралап аламыз, одан кейін ақтаймыз. Сосын оны ұшырып, қалқандайсын. Жәрменкеде әр өңірден келген кәсіпкерлер тардан жасалған өз өнімдерін ұсынды. Одан бөлек жент, майсөк секілді тағамның түр-түрін көрдік. Қуаншылыққа да, ыстыққа да, сондай аңызаққа да төзімді өте бір керемет дақылдың бірі. Мынау еттен жасалынған, тары қосып жасалған бұжы деген тағам болады. Және де тары қосып етпен араластырылған бәліш деген тағам болады. Сондай ақ фестивальде ауданда халық театры Нұрлыбек Қалауовтың шығанақ қойылымын сахналады. Спектакль атақты тарышының еңбек жолына арналған. Шараға келген жұртшылық қолөнер шеберлерінің көрмесімен этнофэшн көрсетілімін тамашалады. Тары фесті керемет өтіп жатыр. Көп мағлұматтар алдық. Ойыл халқына көптен көп рахмет. Жәрменке соңында байқау жеңімпаздары марапатталды. Бірінші орын Ойыл ауданына, екінші орын Алғамен Мұғалжарға, және үшінші орын Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданы, Қарғалы және Қобда аудандарына бұйырды.